Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін математика 3-ші сынып 38-ші сабағымызды бастаймыз. Алдымен видеоға лайк басып, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Қорытындылау, қарапайым істер. Сен өрнектердегі амалдардың орындалу ретін анықтайсың, есептер шығарасың дейді. Бірінші есепке қарайық. Бізге есептер берілген. Жақсылықтың жамандықты жеңетіні туралы музыкалық және көркем шығармалар бар ма? Өрнектердің мәнін өсу ретімен орналастырып мақалды оқы дейді. Бізде өрнектер берілген. Бірінші өрнектерді шығарып аламыз. Және сол шыққан мәнді өсу ретімен жазамыз. Яғни бізде ең кіші санды тауып аламыз. Ең кішісі 3 екен. 3-ті жазамыз, ары қарай өсу ретімен орналастырып жазамыз. Енді осылардың мәнін тапқаннан кейін бізде 27 бөлу 3-тің мәні міне 27 бөлу 9. Бізде міне 27 бөлу 9. Бізде аз деген сөз екен. Екінші 4-тің мәні бізде 36 бөлу 9 екен. Яғни жақсылық деп жазамыз. 9 бізде 9-тың мәні 9. Өрнек табатын болсақ 81 бөлу 9. Яғни ақылды. Яғни өсу ретімен мәніне сәйкес сөздерді қастарына ретімен жазсақ, бізде мақал пайда болады. Аз жақсылық ақылды тең етеді, көп жақсылық ақылды кең етеді. Екінші есеп А нұсқасын есепте дейді. Бұл жерде амалдардың орындалу ретін тауып, есепті ары қарай шығарамыз. Бірінші көбейтуді орындаймыз. Екінші қосуды орындаймыз. 8-ді 8-ге көбейтсек 64. Қосамыз 360-ты 424 шықты. Бірінші көбейту, екінші қосу. 8-ді 9-ға көбейтсек бізде 72. Қосамыз 280-ді, жауабы 352 болады. Бірінші көбейту, екінші азайту амалын орындаймыз. 250 азайту, 8-ді 6-ға көбейтсек бізде 48 шығады. 250-ден 48-ді азайтқан кезде 202 шықты. Келесі бізде 16. Бірінші бөлу, көбейту, үшінші бөлу. 16-ны 2-ге бөлсек 8, көбейтеміз 3-ті, бөлеміз 6-ны. Яғни 8-ді 3-ге көбейткенде бізде 24, 24-ті 6-ға бөлгенде 4 шықты. Келесі бірінші, екінші, үшінші. Яғни қандай амалдарды бірінші орындаймыз, соларды жазып аламыз. Мысал үшін бірінші, екінші, үшінші. Бізге ары қарай есепті шығару оңай болады. Дәл осылай барлық есепті шығарып, Ә нұсқасына қарайық. Өрнектердің мәнін есепте дейді. Бізде азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні дейді. Азайғыш бізде 99. Жазамыз 99, азайту 72 бөлу 8. 72-ні 8-ге бөлеміз. Бірінші бөлуді орындаймыз, екінші азайтуды орындаймыз. Яғни 99 жазамыз, азайту 72 бөлу 8 бізде 9 болады. 99-дан 9 азайтсақ бізде 90 болады. Келесі 88 азайту 9 көбейту 8. Яғни бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші азайтуды орындаймыз. 88 азайту 9-ды 8-ге көбейтсек 72. 88-ден 72-ні азайтқанда бізде 16 шығады. Келесі есепте бірінші бөлу амалын орындаймыз, екінші азайту амалын орындаймыз. 77 азайту деп жазамыз. 63-ті 9-ға бөлсек 7 шығады. 77-ден 7-ні азайтқан кезде 70 шығады. Келесі 66 азайту 9 көбейту 7. Яғни бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші бөлуді орындаймыз, азайтуды орындаймыз. Енді жазамыз 66 азайту 9-ды 7-ге көбейткенде 63. 66-дан 63-ті азайтқан кезде бізде 3 шығады. Келесі бізде 55 азайту 6 көбейту 5. Бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші азайтуды орындаймыз. Яғни жазамыз 55 азайту 6-ны 5-ге көбейткенде бізде 30 шығады. 55-тен 30-ды азайтсақ 25. Үшінші есептерді шығар дейді. А нұсқасына қарайық. Ауданы 21 метр квадрат жұқа тақтайдан бірдей 7
жем сауыт жасалды. 24 метр квадрат жұқа тақтайдан қанша жем сауыт жасауға болады екен? Жазамыз, 21 метр квадраттан 7 жем сауыт жасалды. 24 метр квадрат тақтайдан қанша жем сауыт шығады екен? Біз бірінші бір жем сауыттың қанша ауданға тең екен жазуымыз керек. Яғни 21 бөлу 7 тең 3 дейміз. Сонда 3 метр квадратқа бір жем сауыт жасалады екен. Сонда біз 24-ті бөлеміз 3-ке. Сонда бізде 24 метр квадрат тақтайдан 8 жем сауыт жасауға болады екен. Жауабы 24 метр квадраттан 8 жем сауыт жасауға болады. Енді ән нұсқасына қарайық. Мектептегі әр оқушы 2 килограммнан қағаз қалдығын әкелу керек. Сыныпта 8 ұл және 9 қыз қағаз қалдығын әкелді. Олар неше килограмм қағаз қалдығын әкелді? Яғни ұлда қызда барлығы 2 килограммнан алып келді. Бірінші ұлды табайық. 8 ұл 2 килограммнан әкелгенде 16 килограмм болды. Ал қыздар 9 қыз 2 килограммнан әкелгенде 18 килограмм болды. Енді біз барлығын табу үшін ұлдардың әкелгені 16 килограмм болды. Қыздардың әкелгені 18 килограмм болды. Сонда барлығы 34 килограмм болды. Жауабы 34 килограмм қағаз қалдығын. Төртінші есепте дейді. Бірінші орналасқан амалдарға қараймыз. Бірінші қайсы амалды орындайтынымызды үстіне жазайық. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, яғни 5-ші орындайды екенбіз. 9-ды 8-ге көбейткенде 72, азайту 4-ті 0-ге көбейтсек 0 және 12 бөлу 6 2 болады. Енді орындаймыз. 72 азайту 0, 72 қосу 2 бізде 74 шығады. Келесі есепті орындайтын болсақ, бірінші бөлу, екінші бөлу, үшінші қосу, төртінші азайту амалын шығарамыз. Жазайық. Бірінші 24 бөлу 4 бізде 6, 6-ны 2-ге бөлсек 3 шықты. Яғни енді үшінші мына амалды орындаймыз. 466 қосу 309, 755 шықты. Енді төртінші азайтуды орындаймыз. 755 азайту 3 тең 752. Келесі бізде бөлу, үшінші көбейту, төртінші қосу амалын орындаймыз. 40-ты 5-ке бөлсек бізде 8, 8-ді 2-ге бөлсек 4 болады. Жазамыз 4 қосу, 6 көбейту 7 бізде 42, 4-ті 42-ге қосқанда 46 шықты. Келесі бізде бірінші шығарамыз, екінші, үшінші, төртінші шығарамыз деп үстіне жазып аламыз. Енді есептеге 6-ны көбейтеміз 5-ке 30, қосу амалын жазып қоямыз. Екінші бізде 25-ті 5-ке бөлсек 5 болады. Үшінші 5-ті 9-ға көбейтсек 45 болады. Жазамыз. 30 қосу 45 тең. 5-ші есеп. Немерелері апасына бақша өнімдерін жинауға көмектесті. Осы әрекетті қайырымдылық деп түсінуге бола ма? Неге? Кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. Бірінші қарайғы. Бір жәшіктің массасы бірдей, саны 9 дана және 4 дана. Массасы 81 дана және екіншісі табуымыз керек жалпы массасын. Енді біз жазайық. 9 дана 81 килограмм, 4 дана неше килограмм жалпы табу керек. Енді біз бір жәшіктің массасын табуымыз керек. Бізде бірдей деліп қойған. Енді бір жәшіктің массасын табу үшін біз жалпы массаны санына бөлеміз. Сонда жалпы масса бізде 81, саны 9. 81 бөлу 9 бізде 9 болды. Сонда бір жәшіктің массасы 9 килограмм екен. Енді бір жәшіктің массасы 9, саны 4. Енді біз жалпы массасын табуымыз керек. Жалпы массаны табу үшін массаны санға көбейтеміз. Сонда бізде бір жәшіктің массасы 9,
саны 4. 9-ды 4-ке көбейтсек 36 килограмм болады екен. Енді екінші бірді шығардық. Енді екінші есепке қарайық. Бір жәшіктің массасы 8 килограмм. Саны бірдей, жалпы массасы 48 килограмм. Біз санын табуымыз керек. Санын тауып болғаннан кейін екінші жәшіктің массасын табуымыз керек. Және бұл жерде жалпы массасы 54 килограмм екен. Жазайық. 8 килограмм 48 теңге. 48 килограмм. Енді бізде 54 килограмм болған кезде бір жәшіктің массасын табуымыз керек. Саны бірдей дейді. Бірінші санын табуымыз керек. Санды табу үшін жалпы массаны бір жәшіктің массасына бөлеміз. Сонда бізде мынерде 48 бөлу 8 дейміз. Сонда 6 шықты. Саны 6 екен. Енді келесі бізде табуымыз керек. 54 килограмм. Саны 6 жәшік болған кезде, 6 жәшік болған кезде, сонда бізде бір жәшіктің массасын табуымыз керек. Массасын табу үшін 54 жалпы массаны бөлеміз санға. Сонда 54 бөлу 6 тең 9 килограмм екен. Үшінші есепке қарайық. Бір жәшіктің массасы 9 килограмм, 6 килограмм, саны 4 дана. Екінші біз санын табуымыз керек. Жалпы массасы бірдей. Бірінші жалпы массасын тауып аламыз. Жазайық. 4 дана 9 килограмм. Белгісіз біз 6 килограмм қанша дана болу керек табуымыз керек. Санын жалпы массасы белгісіз, бірақ бірдей деп тұр. Бірінші жалпы массасын тауып аламыз. Ол үшін массаны санға көбейтеміз. Бізде 9 килограммды көбейтеміз 4-ке. Сонда 36 килограмм болады екен. Жалпы массасы 36 килограмм. Енді біз 36 килограмм болған кезде бізде санын табуымыз керек. Бір жәшіктің массасы 6 килограмм, жалпы массасы 36 килограмм. Неше жәшік бар екен? Санын табуымыз керек. Санын табу үшін жалпы массаны бөлеміз массаға. Сонда 36 бөлу 6 бізде 6 шығады екен. Сонда 6 дана болады. Алтыншы есеп. Берілген сызбаны пайдаланып, құрылымы мынадай өрнектер құрастыр дейді. Бізде жақшаның ішіне көбейту, қосу амалын пайдаланамыз ортасына, және жақшаның ішіне тағы да көбейту немесе бөлу амалдарын қоямыз. Екінші өрнекті құрастыратын болсақ, тағы да көбейту немесе бөлу, азайту амалын пайдаланамыз ортасына, және жақшаның ішіне көбейту амалын орындап шығарамыз. Бізде қима қағаздарда мына жерде өрнектер берілген. Біз осыларды пайдалана отырып есеп шығарамыз. Бірінші 9 көбейту 7 жақшаның ішіне қосу белгісін алдық. Мына жерде көрсетілгендей. Одан кейін 72 бөлу 8 деп құрастырдық. Бірінші жақшаның іші орындалады. Бірінші, екінші, үшінші. 9 көбейту 7 бізде 63. Қосу амалын қойдық. 72 бөлу 8 бізде 9. 63 қосу 9 бізде 72 болды. Дәл осылай төмендегі қосу амалдары бойынша жақшаның ішін бірінші орында, бұдан кейін қосып өрнектің мәнін шығарыңыздар. Келесі азайту амалын пайдалана отырып шығардық. Міне азайту амалын қойдық. Жақшаның ішіне 9 көбейту 8, мынаны алдық. Азайту жақшаның ішіне тағы да 3 көбейту 3 деп жаздық. Бірінші жақшаның іші орындалады. Бірінші, екінші және үшінші. 9-ды 8-ге көбейтсек 72, 3-ті 3-ге көбейтсек 9. Азайту амалын қоямыз. 72-ден 9-ды азайтсақ 63 саны шығады екен. Және дәл осылай ары қарай есептер құрастырып шығарсаңыздар. Жетінші есеп. Теңдеулерді шеш дейді. 64 бөлу x тең 85 азайту 77. Яғни біз бірінші 64 бөлу x 85-тен 77-ні азайтқан кезде 8 деп жазамыз. Енді біз x
64 бөлу 8 дейміз. Сонда бізде жауабы 8 шығады. X 8-ге тең болғандықтан, енді осы 8 санын мына жерде X-тің орнына апарып қоямыз. Яғни жазамыз 64 бөлу 8 шығады. 85 азайту 77 8 шығады. Яғни теңдеуіміз дұрыс екен. Оң жағы да, сол жағы да 8-ге тең екен. Келесі 35 қосу x тең 9 көбейту 9. Енді жазамыз. 35 қосу x тең 81. Яғни 9-ды 9-ға көбейткенде 81 саны шығады. Енді x тең 81 азайту 35. Яғни мына 35 санын x-тің оң жағына шығарған кезде бізде азайту амалы қойылады. 81 азайту 35, x тең 46. Енді осы 46 санын мына жерде x-тің орнына апарып қоямыз. 35 қосу 46 тең 81 шығады. 9 көбейту 9, 81 саны шығады. Оң жағы да, сол жағы да 81-ге тең екен. Теңдеуіміз дұрыс шықты. Келесі а көбейту 8 тең 32 қосу 32. Жазамыз. А көбейту 8 тең 64, яғни 32 қосу 32 64-ке тең. Ары қарай а тең 64 бөлу 8 деп жазамыз. Мына 8-ді теңнен кейін оң жаққа алған кезде біз бөлу амалымен шығарамыз. А тең 8, яғни аның мәні 8-ге тең екен. Енді осы 8 санын аның орнына қойып жазамыз. 8 көбейту 8 бізде 64, 32-ні 32-ге қоссақ 64. Яғни теңнің оң жағы да, сол жағы да. 8-ші есеп. Жақсылық пен жамандық туралы қандай ертегілер оқып, мультфильмдер көрдің? Жанама сұрақтармен берілген қысқаша жазу бойынша есептер құрастыр дейді. А нұсқасына қарайық. Берілген есепке байланысты сөздерін жазайық. Әлия 4 ертегі оқыды. Ол сырым оқыған ертегіден 2 есе кем. Сырым неше ертегі оқыды? Яғни Әлия 4 ертегі оқыды. 2 есе кем екен сырымның оқыған ертегісіне қарағанда. Сонда бізде сырым көп оқығаны көрсетіліп тұр. Жазамыз. Шешуі 4 көбейту 2 тең 8. Жауабы сырым 8 ертегі оқыды. 8-ші есептің ә нұсқасына қарайық. Әлия 4 мультфильм көрді. Бұл сырым көрген мультфильмнен 2 есе артық. Сонда екеуі барлығы неше мультфильм көрді дейді. Әлия 4 мультфильм көрді. Жазамыз. 4 мультфильм көрді. Сырым көрген мультфильмнен 2 есе артық. Сырымның көрген мультфильмі белгісіз. Бірақ бұл сырым көрген мультфильмнен 2 есе артық. Демек сырым аз көрген екен. Бірінші сырым қанша мультфильм көрді, соны табамыз. Сосын барлығын табамыз. Шешуі дейміз. 4-ті 2-ге бөлеміз. Сонда 2 мультфильм көрген екен сырым. Енді біз жазамыз. Әлия 4 мультфильм көрді. Сырым 2 мультфильм көрді. Екеуін қосқан кезде барлығы 6 мультфильм көрген екен. Жауабы екеуі барлығы 6 мультфильм көрді. 9-ші есеп. Есептерге өрнек құр дейді. А нұсқасына қарайық. Сыныпты безендіру үшін қыздар 24 ою ойды. Ал балалар 4 есе кем ою ойды. Олар бірге неше ою ойды? Берілген жазып аламыз. Біз ұлдардың қанша ой ойғанын табамыз, сосын барлығын табамыз. Шешуі 24 бізде қыздар ойды, және ұлдар 4 есе кем ойды 4-ке бөлеміз. Демек 24 бөлу 4 6. Ұлдар 6 ой ойды. Енді барлығын табу үшін қыздар 24 ой ойды, ұлдар 6 ой ойды, барлығы 30 ойы болды. Жауабы олар бірге барлығы 30 ойы ойды. Енді ә нұсқасына қарайық. Оқушылар хайуанаттар бағындағы жануарларға 9 килограммнан 5 қап шөп жинады. Оның 19 килограммын құландарға берді. Неше килограмм шөп қалды? Яғни біз барлығы қанша шөп жинағанын табуымыз керек, одан кейін бізде қанша шөп қалғанын табуымыз керек.
яғни 9 килограммнан 5 қап. Демек 9-ды 5-ке көбейтеміз, 45 килограмм шөп болған екен барлығы, иә. Енді оның 19-ын біз құландарға беріп қойдық, яғни 45-тен азайтамыз 19-ды, тең 26 шықты. Жауабы 26 килограмм шөп. 10-шы есеп өрнектің мәнін есепте. Кестеге қараймыз. Қосылғыш қосындының мәні. Яғни біз қосындының мәнін табуымыз керек. Жазамыз. 39 қосу 72 бөлу 8. Яғни біз бірінші бөлуді орындаймыз, екінші қосуды орындаймыз. Жазамыз. 39 қосу 72-ні 8-ге бөлсек 9. 39-ға 9-ды қосқан кезде бізде 48 саны шығады. Келесі бізде 8 қосу 9 көбейту 8, е. Бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші қосуды орындаймыз. 8 қосу 72 тең 80 болады. Келесі 77 қосу 63 бөлу 9 дегенде біз бөлуді орындаймыз, екінші қосуды орындаймыз. 77 қосу 7 тең 84 шығады. Келесі 16 қосу 9 көбейту 7 дейді. Біз бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші қосу амалын орындаймыз. 16 қосу деп жазамыз. 9-ды 7-ге көбейткен кезде бізде 63 шығады. 16-ны 63-ке қосқан кезде 79 саны шығады. Келесі 55 қосу 6 көбейту 5 дейміз. Бірінші көбейту амалы орындалады, екінші қосу амалы орындалады. Жазамыз. 55 қосу 6-ны 5-ке көбейтсек 30 шығады, тең 85 саны. 11-ші есепке қарайық. Дәптеріңе ауданы осындай басқаша фигуралар сал дейді. Бізде мына жерде бір фигура берілген, яғни қарайғы ауданы бірдей болу керек. Бізде толық торкөзді қарайғы 1, 2, 3, 4, 5. Яғни бізде толық торкөз қарайық бізде 1, 2, 3, 4, 5 екен. Енді жарты торкөз бізде 1, 2, 3, 4. Ал бізде салған фигурамызда 1, 2, яғни мына жерде 2-ге бөлсек 3, 4. Яғни фигурамыздың пішіні басқаша болғанмен ауданы бірдей болды. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта